Қазақша сөйле, өзіңнен баста. Қазақстан Республикасы президентінің болашақ халықаралық стипендиясы стипендианттарының қауымдастығы. Жоба демеушісі Алматинский краски жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Менің есімім Али Марат. Мен «Жұлдызды соғыстар күрескер 1» фильмінде К2 СО кейіпкерін сомдадым. 9-шы қону алаңына рұқсат етілді. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Қызханова Шихназа. Бұл фильмде Джин Эрс бейнесін дыбыстадым. Менің аты-жөнім Бақыт Қажыбай Бақтанұлы. «Жұлдызды соғыстар» фильмінде Дарт Вейдердің дауысын дыбыстаған болатынмын. «Жұлдыз соғыстар» фильмінде Кассиан Андер кейіпкерін дыбыстадым. Мен Бейзді дыбыстадым. Кинокартина бұған дейінгілерден сәл өзгерек. Неге өйткені бұл жерде графикалық тұрғыдан, экшн тұрғысынан, барлық жағынан ерекшенім және бір саты жоғары тұрды деп ойлаймын. Жалпы жұмыс барысында Тимур бауырымыз өте талантты режиссер. Көптеген әдістерді қолдана отырып, сол кейіпкердің мінез-құлқын ашуға тырысты. Эмоционалды картиналар өте көп. Айғай, жылау бар, өзінің айналасындағы жауынгерлердің бәрін жігерлендіру, сондай сахналар көп болды. Актерлармен жұмыс істеген керемет өтті, маған қатты ұнады. Өйткені әрбір рөлге, әрбір кейіпкерге жан тәнмен беріліп жұмыс істеп керемет қызмет атқарды. Сондықтан да тез өтті, өте сондай позитивті тұрғыда барлығы жақсы өтті. Жалпы осы жердің атмосферасы жұмысқа сай болды. Өте былайша айтқан кезде жоғары деңгейде өтті. Жалпы бұл жұмыста 20-дан астам актерлар жұмыс істеді. Өте бір қызықты жұмыс болды. Мен дәл осындай кейіпкерді дыбыстауды қатты армандайтынмын. Бұл арманыма мүмкіндік берген Арай Медиа Групп студиясына үлкен алғысымды айтам. Бұл мен үшін үлкен құрмет болды. Оны өлім жұлдызы деп аталады. Құртудың жолы бар. Дәл қазір күресетін уақыт. Барша қазақстандықтарды «Жұлдызды соғыстар күрескер 1» фильмін кинотеатрларда қазақ тілінде тамашалауға шақырамын. Ана тілімізде, қазақ тілінде бұл киноның аударылып жатқаны өте қуантатын жайт. Төгілген тер, жасалған еңбегі өте үлкен деңгейде деп ойлаймын. Барын салып жұмыс істеді. Сондықтан көрермендердің бәрін Көруге шақырамын. Келіңіздер, көріңіздер, сіздердің көңілдеріңізден шығады деп ойлаймын. Сендер көтерілісшісіңдер. Күрескер 1. Жұлдызды соғыстар хикаялар 15 желтоқсаннан бастап кинотеатрларда.